Тіршілік атаулы түрленіп, махаббатпен мейірімге бөленетін ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін кеншілердің астанасы Қарағанды шаһары ерекше қарсы алды. Әдетте Бұқар Жырау даңғылының бойында көтерілетін ақшаңқан үйлер орталық көшеден демалыс саябағына көшкен. Наурыз мерекесіне орай мұнда мемлекеттік мекемелер мен жеке кәсіпкерлер 30-дан астам киіз үй тіккен. Бұқара халықтың басым бөлігі де мерекені атап өтуге осында жиналды. Тіршілік атаулы түрленіп, махаббатпен мейірімге бөленетін ұлыстың ұлы күні Наурыз келді ағайын. Биыл еліміз Наурыз тойын 29 мәрте тойлап отыр. Кеншілердің астанасы Қарағанды шаһарында осы жолы жаңа жылды ерекше қарсы алуда. Әдетте Бұқар Жырау даңғылының бойында көтерілетін ақшаңқан үйлер орталық көшеден демалыс саябағына көшкен. Наурыз мерекесіне орай мұнда мемлекеттік мекемелер мен жеке кәсіпкерлер 30-дан астам киіз үй тіккен. Бұқара халықтың басым бөлігі де мерекені атап өтуге осында жиналды. Қыстың кетіп көктемнің басталған уақытында жұртшылық та жаппай мейрамды атап өтуге атсалысты. Қаламыздағы әрбір мекеме киіз үй тігіп, ұлттық құндылықтарды жарқыратып көрсетуге тырысқан. Көрнекті көзге түскен Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің киіз үйі де көздің жауын алады. Бұл мекеме де Наурыз көже дайындап, үйдің іші ұлттық бұйымдармен безендірілген. Иә, концертіміз болады, осында той болады, Наурыз көже беріледі. Қазақтың бүкіл мұсылмандардың осы дәстүрінің бәрі орындалады осы арада бүгін. Күн менен түннің, жұп менен тақтың, алыс пен жақынның төс тіресіп бүгін кездескен мейрамдары құтты болсын. Наурыз мерекесі орталық саябақта тойланғандықтан жылдағыдай көше жолдары да жабылған жоқ. Биылғы Наурызда жаңаша үлгіде мюзикл жанрында музыкалық қойылым қойылды. Жердің жаратылысынан басталған көрініс ұлттық үлгіде концерттік бағдарламаға ұласты. Қаламыздағы белгіленген 5 орында ұлыстың ұлы күні аталып өтті. Сонымен қатар шаһарымызда 55, облыста 300-ден астам киіз үй тігілді. Шара аясында ұлттық ойындар ойнатылып, өнерпаздар ән шырқап, би билеп, мерекенің көркін қыздыра түсті. Мейрам барысында облыс әкімі Ерлан Қошанов ел алдына алға шығып, көпшілікті Наурыз мерекесімен құттықтады. Құрметті жерлестер, жыл басы Наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Наурыз жаңару, жаңғыру мерекесі. Осынау ұлы мейрам қарсаңында мемлекетімізде дамудың жаңа дәуіріне қадам басып отыр. Ұлыстың ұлы күні баршаларыңыздың отбастарыңызға бақытты баянды баға келсін. Әр үйге қызыр қонақтап шаңырақтарыңызға шаттық ұяласын. Ұлы соң ақ мол болсын. Жалпы мерекеге 8 миллион теңге жұмсалған, сондай-ақ 33 миллион теңгеден астам қаржы қайырымдылық акциясына бөлінген. Көктем мейрамында өңірдегі аудан, қала, барлық елді мекендерде мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Жаңабек Нарев, Олжас Ғабасов, Исламбек Оспан, Андрей Тимофеев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.